Ғарифолла Құрманғалиев көшесіндегі 3-ші үйдің тұрғындары кәріз құбырынан аққан сумен алысып әлек. Үй қолданысқа 2020 жылы берілсе де, кәріз құбыры мен кәріз құдығынан аққан судың мәселесі бір шешілмей қойды деп қапаланады тұрғындар. Кәріз құбырынан аққан су құдықтан тасып, көшені алып жатыр. Ол аздай үйден жертөлесе де, осы кәріз суына толып қала береді дейді тұрғындар. Осы үй біздің Құрманғалиев 3. Осыдан шыққан канализация мына жерге шығады. Осы жерде бұл да Ерменовтер салған канализация. Олар бұл мүліктің бәрін кімге тапсырды? Акиматқа, акимат ЖКХ-ға тапсырды. Ол жайында бізде құжаттар бар. Бұл біздің мүлік емес, біздің МИП-тік емес, МИП Құрманғалиевтік емес, ЖКХ-нікі. Бірақ енді бірнеше күн болды, бірінші күн емес, осы октябрьден бастап бір 13 заявка бердік біздер Батыс су арнасына. Олар бір күні жасайды, бір күні жасамайды, бізге емес деп. Водоканал совсем, вот мы сколько уже приходим, говорим им, пишем туда. Они или отказываются, или говорят, давайте платите за то, что мы будем прочищать. Но это на балансе у них уже идет. Мы не знаем, что делать. Вот это вот нечистоты, это вот сейчас будет теплее, будет запах прямо идти. Ладно, это еще. Просто под дом идет, под фундамент это все. Дом будет проседать, будет лопаться. Мы даже не знаем уже, кому что писать. В 109 постоянно направляем эти заявки. Нам то говорят, то бригада выехала, мы смотрим, бригад нету. Они прочистят где-то там, но вот это, чтобы исправить, они никто не хотят. Там некоторые колодцы совсем без люков стоят. Тұрғындардың айтуынша, кәріз құбырын дұрыстап, таңдап салмаған. Олар кәріз құбыры кішкентай, ал құдық тым таяз деп отыр. Соның кесірінен су толып қала береді деген уәждерін айтады. Ал Орал қалалық әкімдігі болса, қазір Батыс су арнасымен келісімшарт жасасып жатыр. Келісімшарт жасалғаннан кейін бұл үйді Батыс су арнасының балансына береді. Содан кейін кәріз құдығының суын сору, тазалау жұмыстарына Батыс су арнасы жауапты болады. Біз осы жылдан бастап Батыс су арнасы мекемесімен сол үйдің кәріз құбырларына техникалық қызмет көрсетуге келісімшартқа отырып жатырмыз. Қазір есептеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Батыс су арнасы бізге есебін бергеннен кейін арғай қызмет көрсетуге келісімшартқа отыратын боламыз. Батыс су арнасы мекемесіне осы алдағы уақытта жөндеу жұмыстарын жүргізу жөнінде сол құбырларды ауыстыру, содан кейін ай сайын тұрғындардың өтініш түскен кезде өтініштерін қабылдау жөнінде біз келіссөздер жүргіздік, келісімшарт жасалады. Екі жақты келісімшарт жасалып, күшіне енгенше тұрғындарға бұл азапқа шыдай тұруға тура келеді. Жанат Көшкінбай, Батыр Жамелов, Жайық пресс ақпарат агенттігі.